Әрмен қарай жалғастырамыз. 8-700-393-22-82 WhatsApp нөміріне келіп түскен келесі хатымызда былай дейді. Қайырлы күн, Шалқар радиосы. Бүгін біздің бір ата анадан тумасақ та туған бауырымыздай болған жан досымыз, ардақты әке, адал жар Рамазан Бақбергенұлы орда бұзар 30 жасқа толып отыр. Өзі Жаркент қаласында тұрады. Айналамызда жақсы адамдар өте көп. Бірақ барлығын жақын дос деп айту қиын әрине. Бірақ өзімен бір ғасырда жақын дос бола білгенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Ең бастысы өзіңе денсаулық тілейміз. Аяжанмен ұстасқан қолдарың ажырамай, Айшамен Нұрисламның қызығын көре беріңдер. Сендей досымыздың болғанына біз мақтанамыз. Әрдайым қуанышы мен қайғысы қатар жүретін мына өмірде жаныңнан табылуға тырысамыз. Аллам бұйырса, мына біздің достығымыз секілді баламыз да бір-бірімен дос болады. Туған күнің құтты болсын, бауырым. Ізгі ниетпен достарың Аят пен Жанар дейді. Бізде Шалқар радиосы Рамазан Бақбергенұлын мінекей 30 жасымен шын жүректен құттықтаймыз. Алла тағала жүздің көруді нәсіп етсін. Әр басқан қадамы тек қана сәттілікке толы болсын. Олай болса, осы орындалар келесі ән сіздің құрметіңізге. Сүрейік біз бірге қағып қос қанат, сенің жауың маған дұшпан қас болады. Мына біздің достығымыз секілді баламызда бір-бірімен дос болады. Менің досым, мен әрке шақтаған, менің досым, мен өзіңмен мақтанам. Достығымның биік қылған тоғырын, менің досым барлығынан жақсада.